қатты қуанып тұрмын ше. Қуанышымда шек жоқ. Неге дейсіздер ғой? Өкіметтен үй алдым ғой. Әйелім 4-ші бала болса, өкімет үй берді. 4 баланың арасында тегін алып. Үй жақсы, үй күшті. Просто бір несі бар, балконға туалет арқылы шығасың. Бұлай үй жаман емес, жақсы. Подъездің лифті бар ғой. Сол тура біздің спальныйдың ортасынан өтеді. Бұлай үй жаман емес, жақсы. Көршімнің әйелі түнімен стенаның аржағында телефонмен өсек айтып, тағыншы ұйықтатпайды. Стенаның аржағында бір өсек айтып жатса, өзіңді ұйықтамайсың ба? Стенаның аржағында. Бүгін әулетінде не болып жатқанын жаттап аласың көршілерді. Кім ажырасты, кім үйленді. Өткенде подъезден түсіп келе жатсам, бір туысқаны көтеріліп келе жатыр екен көршілердің. Амандасында. Өткенде інілеріңіз үйленді ғой. Сол кезде неке сақин алуға Сәлима дегенді жібердіңіздер ғой. Сәлима неке сақинаны бір танысынан түсіріп алды да, жартақшаның қалтасына салып беріп, көз бақырайып кетті. Неге сонша көз бақырайып десем, Сәлиманың бай екен ғой. Соны қойшы әйтеуір көшіп келдік, тұрып жатырмыз. 5-ші этаждан берді бірақ. Мейлі ода болса да көшіп келдік. 5-ші этаж жақсы екен қайта. Шын айтамын. Өйткені таза жүреді екенсің. Жуынып, шайынып. Өйткені жаңбыр жауса бүкіл үйдің бәрі су болады екен. Жан-жағынан болады екен. Рахат, шомылып, малтып, жүзіп жүрміз. Бірақ бұндай мелочтің бәріне бар ғой, біз көне береміз. Өйткені бұның алдында 10 жыл арендада тұрғанбыз ғой. Оның қасында не болса да өз үйіңді 10 жыл арендада тұрып не көрмедікпіз. Мен сіздерге айтайын, арендада жеген тамағымның өзі уәйіммен өтеді ғой. Не отырып жейсің? Көршілермен араласып, магазиннен қарызға үйрете бергенде үйді босатыңдар деп тұрған. Соны басқа аренда іздеп кетесің, пока басқа аренда табам дегенше аяқ туысқанның үйіне бөлініп кетеміз. Жақтырып алған ешкім жоқ. Бетіңе прямо кет деп айтпайды, бірақ тура сен отырған жерді сыпыра береді. Мерсіз тұрғандай. Мақұлды басқа жаққа барып отырсың, тағы келіп тұрады, мерсіз тұрып алайын деп үшім отырғызбайды. Бірақ бір таңғалатыным жер, 10 жыл арендада жүріп, әйеліміз екеуміз бір ұрыспаппыз ғой. Мен соған таңғаламын. Кейбір семьялар жоқшылықтан қырылып быт-шыт болып жатады ғой. Жоқ. 10 жыл арендада жүріп, әйеліміз екеуміз бір ұрыспаппыз ғой. Өз үйімізге келіп, күніге қырылатын болдық. Мен болмайтын бірдеңеге қырылып қаламыз. Өткенде де соңғы рет болмайтын нәрсеге қырылып қалдық. Не үшін ұрысты деген? Енемді машинамен басып кеткен ғой. Байқамай қалдым просто. Тура машинамен ұшып келе жатқам, енем тура жолдың ортасында тұр екен. Тұрғанын көрдім негізі. Қағатынды да білдім. Бірақ білмеймін, байқамай қалдым. Аман қалды бірақ енем ештеңе болған жоқ, машинаның бамперішке кіріп кеткен. Енем спокойно орнынан тұрды да үстін сүртіп, қағып маған факи көрсетіп кетті. Сосын әйелім айтты, мамаң айтты, машинаның бампері істетіп берсін дедім. Сөйтсем әйелім айтады, сен бірінші маманың денсаулығын емдетіп бер дейді. Мамаң ештеңе болған жоқ қой, спокойно орнынан тұрды да маған факи көрсетіп кетті ғой десем, бүйтеді. Сен өзің ойлансаң дейді, жасы 70-ге келген адам машина қаққаннан кейін спокойно факи көрсетіп кете ма дейді. Сөйтсем миы шайқалған екен ғой. Өзім ойыным алып емдетіп шықтым. Айтпақшы, енем бізбен бірге тұрады, оны айтып ұмытып кеттім. Енем біздің үйде тұрады, біздің қолда тұрады. Күшік күйеу емеспін бірақ, мышық күйеуім да. Ол енді былай болды. Басында 10 жыл арендада жүрдік дедім ғой. Сол кезде енем біраз арендамыз төлеп берген негізі. Обалына не керек, ит те болса адамгершілігі бар. Соны айтыпты ғой, енді қызым өз үйіне жетті, қызымның үйіне барып тұрамын деп. Пожалуйста, тұра берсін дедім, маған ешқандай зиян жоқ. Просто байқамай машинамен басып кетемін деген сияқты әңгіме. Күндер өтіп жатыр, ырду-дырдумен. Таң атады, кеш батады, таң атады, кеш батады. Енем күн өткен сайын жасарып барады. Оны көріп мен қартайып барадым. 2-ші этажда астымызда милиция тұрады. Милиция. Не от души күлемайсың, не еркек құсап жүремайсың, не әйелің тұрамайсың, бір-ші өткен деген милиция көрші. Бір ай отпускіге шықтым, бір еркектер құсап 100 грамм жіп демалайық та деді. Демалайық, бірақ менде ақша жоқ дедім. Сөйтіп, ақша істеу қиын емес көрші деді. Қалай дедім? В общем, сен әйеліңді ұрасың, мен келемін штраф салам, ақша аламыз, кетеміз деді. Ойланып тұрдым да, давай дедім. Ой, әйелімді ұрамай жүріп, бір шанс келді ғой дедім. Бірақ повод жоқ та, не үшін ұрасың? Как раз енем баласының үйіне кеткен ғой. Бірақ сылтау жоқ қой, не үшін ұрасың деді көршім. Сосын айттым, үйге бара берейік, қазір үйге кіргеннен бір сылтау пайда болады, қорықпа дедім. Келдім, көршім астында тұрып, есік тоқылдаттым, есікті әйелім ашты, жайлап кірдім, сөйтіп, памперс әкелдің ба деді. Қандай памперс дедім да, банк дегіздің, ұзыннан құладым. Мен тұрым памперске ұқсап тұрма не дедім, сөйтіп, балаға деді, баланың түтін шай деп жатыр білсе, кіріп келді, так, әйеліңіз ұрдыңыз ба, сізге штраф деді, қанша деп 1000 теңге деді. Жетпей қалмай ма дедім, жетеді менде де бар ғой деді. Сөйтіп тұрған
тұрғанда әйелім арт жақтан келді де басымнан оқтаумен сырт дегізші ойым. Жаман ұрды ше. Сонымен 2000 теңге болды. Сөйтіп көршіме көрші шығып кетейік, тұра берсек 10 000-ға дейін апарамыз дедім. Сонымен екеуміз шығып кеттік, бірақ күшті демалдық көршім екеуміз. Ой, күшті 2000 теңге менде, 2000 теңге ода, 4000 теңгеге екеуміз магазинге бардық та арақ, марақ, закуска, колбаса толтырып алдық та қаладағы ең болатын ой кафенің артына барып іштік. 4-ші этажда астымызда орыстар тұрады. Орыстар. Үйінде кішкентай крокодилдің баласын асырайды, кішкентай. Орыстардың асырамайтын нәрсе жоқ. Сонымен бір күні қызық болды. Орыстар Россияға бір аптаға кететін болып, крокодилдің баласын біздің үйге тастап кетті. Вот пока мы идем, мы смотрим, ой, крокодил. Қазақшасын айта берейін. Бізге келгенше крокодилдің баласына қарай тұрмыздар, деп тастап кетті. Мен ол крокодилдің баласын алдым да, ваннаға су толтырып жіберіп қойдым. Ваннаның ішінде шомылып жүре берсін. Енеме айтуды ұмытып кеттім, бірақ. Енем ваннаға шомылуға кірген. Крокодилға вообще мән бермеген. Крокодилді мочалка екен деп баған. Сөйтіп спокойно шомыла берген. Бір уақытта крокодилді алып сабындаған. Бірақ крокодил үндемепті, қызық болсыш деген ғой. Бір уақытта крокодилмен арқасын езе бастаған. Крокодилге шыдай берген ғой, әкәзе көрейшті. Бір уақытта арқадан төмен қарай түсе бастаған. Сол кезде крокодил өзінің тістейтін жерін көрген. Енді ашып тістей бергенде енем сабынға тайып крокодил арқасынан ұшып кеткен ғой. Сөйтіп енем тағы амалады. Бірақ содан кейін енем бір жыл шомылмай жүрді ғой. Бір жылдан кейін өзі айтты. Енеу, шомылсаңызшы үстіңізде биттер құдалық жасамайды ғой дедім. 5-ші этажға тура біздің қасымызға, оң жағымызға қой шабуылдан біреулер көшіп кетті, қой шабуылдан. Таза комедия ғой. Енді өмірі қала көрмеген адамдар ғой енді. Ауылдан емес, қой шабуылдан көшіп келген, таудан. Басында әйелі тәпішкесін 1-ші этажға шешіп кетіп жүрді. 5 этажға өзгерген жоқ қой. Бір күні әйелі орысша «Я не такая» деген сөз жаттап алып қан ішті. Любой сөзге «Я не такая»ны қосып сөйлейді. Сәлеметсіздер ме? «Я не такая». Үйге келіп шай ішпейсіздер ме? «Я не такая». Бір пилай түзу бере тұрыңыздар, «Я не такая» деп. Бірақ бір ырза болатын, қашан барсаң да есіктері айғыра ашық тұрады. Қай кезде барсаң да күйеуі балконнан тауға қарап отырады. Бала шағасы өте тәрбиелі, қазақы, біздің балаларға жақсы болды. Үлкенді сыйлауды, досты сатпауды, өтірік айтпауды, асық ойнауды, қазақша сөйлеуді үйреніп бір жақсы болып қалды. Кейде ойлаймын да, шіркін-ай көршілердің әйтеуір осындай болса ғой. Көршілердің әйтеуір осындай болса ғой. Араласып, құраласып, қазақ екенімізді ұмытпай, бір бақытты ғұмыр кешірдік. Рахмет ағайындар, енді біз білсеңіздер мына топырағы қасиетті 2000 жылдық тарихы бар Тараз шаһарынан келіп жатырмыз. Енді біздің театрдың аты жоқ, жалпы менің есімім Дидар, әкемнің аты Пернебек. Менің әзілсқақ театрым өзімнің інілерім, бауырларымнан құрап, халыққа қызмет етіп, кішігірім осыда өнер көрсетіп жүрген жайымыз бар ағайындар. Алла қаласын бірге сахналарда көрінеміз. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Қазір мен ортаға өзім